Құрметті көрермен, біз сіздерге қайта оралдық. Қазір Перизат өзің білесің, енді балалардың бірінші 90-ды бітіріп демалысқа шыққан кезі. Енді балаларды қайда апару керек демалыс күндері? Әрине, қуыршақ театрына апару керек. Біздің студиямызда құрметті қонақтарымыз келіп жайғасты. Мемлекеттік қуыршақ театрының талантты әртістері ендіше биді қарсы алыңыздар. Керемет билейді екен, тамаша. Бәрекелді, керемет, керемет. Ал, жайғасаңыздар болады. Руслан Абу және Гүлназ Абсаттар бізде қонақта. Қайырлы таң, қош келдіңіздер. Және де мен бір сәлем салып жіберем деп едім. Біздің қуыршақтар көрермендерге демек, отырып алыңыздар. Билеп сәлем салып қойды ғой енді. Өздері шаршап қалды билеп. Бәрекелді. Иіліп тұрып сәлем берді. Бәрекелді. Бәрекелді. Қош келдіңіздер дейміз. Жайғасыңыздар, Руслан, Гүлназ. Қош келдіңіздер. Қош көрдік, рахмет. Керемет, анан билетудің өзі бір саусақтың несі керек сияқты, саусақтың шапшаңдығы. Шапшаңдығы керек сияқты. Ал, сіздерді қош көрдік дейміз. Қайырлы таң сіздерге. Енді мынау. Енді биыл қазан айында мынау енді қуыршақ театры бірнеше театр фестивальдарына қатысты, сол жерде жүлделі орындарда бар, сол жайлы бізге айтып берсеңіздер, қандай фестиваль, алдымызда мінекі бірінші орын иеленген кубок тұр, диплом тұр, осы жайлы айтып берсеңіздер. Құршақ театры қазан айында бір емес, үш фестивальге қатысты. Біреуі, ең біріншісі Көкшетау қаласында өткен Теарт Көкше фестивалі, ол фестивальға Абай впечатление деген спектакльмен қатыстық, және ол фестивалде біздің театрымыздың режиссері Антон Зайцев қойған үздік режиссер атанды. Ол орыс театрлар арасындағы фестиваль. Біздің қуыршақ театрымыз екі тілді театр болғандықтан орыс және қазақ тіліндегі фестивальдерге қатыса береді. Және одан кейін бірден Көкшетаудан Қарағандыда «Сын, шын болсын» деген Әшірбек Сығай атамыздың атындағы фестиваль болды. Ол драм театрлардың арасындағы фестиваль. Сол драм театрлар арасындағы жалғыз қуыршақ театры болып қатысты. Және бірінші орын иеленді. Міне сол бірінші орынның сый құрметке алған біздің мадақтауларымыз. Міне бірінші орын алдық. Одан кейін Турция мемлекетіндегі Анкара қаласында Анкара Құршақ театр фестиваліне қатыстып, ол жерде де мені өзіміздің арнайы жүлдемізді алып, жақын арада ғана түрік мемлекетінен келдік. Оралдыңыздар, қанша мемлекеттің театры қатысты, Құршақ театры? Оннан астам мемлекет қатысты. Оны арасында Молдова, Ливан, Голландия, Қазақстан, Нидерланды. Мәсіған қадымды елдер мемлекеттер қатысыпты. Ал енді айтыңыздаршы, қандай, қай жағымен сіздер ерекшеленіп, біздің Қазақстанның қуыршақ театры, қай жағымен ерекшеленіп бірінші орында алды? Және де айырмашылық қандай басқа мемлекеттер жағы қуыршақ театры? Қуыршақ театрлар қандай екен? Әлсізде ұма? Енді олардың айту бойынша дәл сол фестивальдегі ең фаворит болған біздің театр деп айтады. Біздің театр дәл сол фестивальдің деңгейін көтеріп жүрген қойылым деп айтып жатыр. Енді бізге барлығы басын еп, одан кейін дәл сол фестивальдерден басқа да фестивальдерге шақыртып алып жатырмыз. Міне Көкшетау қаласынан Қазан қаласына шақыртып алдық, одан кейін Анкара қаласынан бізді қателеспесем Наурызда Бурса қаласына шақырды. Дәл сол фестивальден көріп, бізді енді Алла бұйыртып жатса, сол фестивальдерге барамыз деген ойдамыз. Бәрекелді, керемет. Енді жеңіспен оралуларыңызды тілейміз. Әрбір фестивальден
біздің студиямызға келіп, қуантады. Я шетелге барып, сон шама театрдың арасынан топ жарып бірінші орын алған ол үлкен мәртебе. Енді бағана айтып жатырмыз ғой, Бауыржан айтып жатыр, демалыс басталды деп. Балалар қазір үйде демалып жатыр. Іш пісіп кетеді балалардың. Біздің миымыз ашып кетеді ол кезде. Қуыршақ театры осындай демалыс кезінде не ұсынады балаларға? Бағдарлама қандай қазіргі жақын күндері? Қазіргі бағдарлама негізі біздің театр балаларға арналған қойылымдарды қоятын болғандықтан, әдеттегі уақыттарға қарағанда бізде қойылымдар қазір көбірек. Яғни бізде сағат 12-де орыс тілінде спектакль қоямыз. Қазір мен қалам жоға, мейлі мен жазып олайын дейім. Сағат 12-де... Ютубқа шығады ғой, сол жерден көріп қайтып аласыз. Бізде және де Инстаграм парақшадан қарап отыруға болады. 12-де орысша спектакль, 2-де қазақша спектакль. Және де 4-те ол әр кезде әрқалай, немесе қазақша, немесе орысша спектакльдер. Күн сайын өтеді, күн сайын. Жексенбі, сенбі емес? Жұмыс күндерде жүре бере ме? Дәл қазір демалысқа байланысты біз күн сайын ойнатамыз. Күн сайын. Тамаша. Ал негізі кәдімгі кезде бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі 4 күн міндетті түрде спектакльдер болады. Тамаша. Мен мысалы кішкентай қызым 2-де, 2-ден бастап бара берсе болады ғой, негізі. Негізі алып келуге болады. 2-ден бастап алып келсе болады. Арнайы қойылымдар бар, әр қойылымның өзінің жасаралық талаптары бар, мөлшерлері бар. Мысалы, бір қойылым 3 жастан жоғары, бір қойылым 1 жастан жоғары, бір қойылым 18 жастан, бір қойылым 20 жастан. Қандай премьералар ұсынасыздар? Осы жылы бір жаңа бір премьералар бар ма? Тұсаукесер? Тұсаукесерлер болды. Бізде Үйшік, Теремок екі тілде жүреді. Дәл солай Жетілақ қойылымы бар, балаларға арналған. Кішкентай сіздің қызыңызды алып көрсеңіз болады. 2 жастан жоғары Үйшік қойылымы. Үйшік андай малыш әреке дегендер жоқ па? Көріп жүреді ғой. Енді қараңыздаршы, балалардың көретін қазіргі жаңа мультфильмдер ғой, білмеймін. Иә, бірақ менің бір қызықтыратын нәрсе, қазір көбісі, балалардың көбісі жаңағы YouTube-тан шетелдің мультфильмдерін көріп, соған басымен кіріп кеткен. Олар жаңағы тірі қалыпта қуыршақ театрының қойған қойылымын қалай қабылдайды? Жоқ, сонда қойылымдар бар ма сіздерде? Мысалы, неге сондай қоймасқа? Қабылдай алмаушылық деген бола ма? Қалай жалпы балаларының қабылдауы? Жалпы негізі қойылымдарды өте жақсы қабылдайды. Барлықтары ата-аналар да, балалар да риза болып, рахметтерін айтып, күшті көңіл күймен кетіп жатады. Бір келген адам қайта-қайта келеді бізге. Ал жаңағы айтып жатқан мультфильмдердің желісі бойынша қойылған бізде тек қана қазіргі заманауи мультфильммен қойылған қойылым жоқ, бірақ та аты әлемге танылған, өзіміздегі мысалға кең таралған, ертегілермен желісімен қойылғандар бар. Дюймовочка деген сияқты, Жетілақ өзі білесіздер ғой. Енді бұл енді жаңағы ертегі әлемінің шедевр, жаңағы классика ғой. Солармен қойылған, оларға өте көп қойылымдар келеді, адамдар келеді, Буратино қойылымдары деген сияқты. Енді мынау негізі сіздеріңіз енді мүмкін болашақта мына жоспарды жүзеге асырасыздар. Неге қазіргі заманауи бір мультфильмдердің кейіпкерлерін осы қуыршақ ретінде бір қойылым қоймасқа? Неге деген болашақта мүмкін енді өздеріңізге пайдасы тиер деген. Енді мынау жалпы қуыршақ театрының актері болу, бұл енді бір жеке бөлек әлем, жеке бір өнер десек те болады. Өзінің қиыншылықтары бар. Өзінің қиыншылықтары бар. Енді бұл жаңа қуыршақ театрының актері болу үшін бұл арнайы мамандық қажет етеді, иә? Арнайы. Сіздер оқыдыңыздар ғой соны? Иә, 4 жыл оқыдық. Өйткені кейбіреулер жаңағы өздерінің жаңа ішкі талантымен жаңағы алып кетіп жатады. Енді айта қойыңыздаршы, қуыршақ театрының актерінің осы жұмысындағы қиыншылықтары қандай? Мен негізі қуыршақ мамандығын оқымағам өзім. Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында. Мен драма театр және кино артист мамандығы бойынша оқығам. Актрисасыз? Иә, актрисам. Бірақ маған мен тура осы қуыршақ мамандығын оқыған жоқпын, қуыршақ жүргізу жағынан. Оны осы театрға келе біздің алдымыздағы әртістерден сабақ ала келе үйрендім. Практика жүзінде? Практика жүзінде көріп келе жатырмын. Негізінде студент болып жүріп, бұны мен көрген жоқпын. Мен әлі де үйреніп келе жатырмын десем де болады. Негізінде бұлай сахнада өзіңді көрсеткеннен көрі қуыршақты көрсету кішкене қиынырақ. Әрине, әрине. Өйткені анаған тірі жан сияқтан аған жан бітіру керек. Жан бітіру керек. Жан тәндеріңізді бересіздер ғой анаған ойнату үшін. Бар көңіл, бар назарымызды сол қуыршаққа аудармасақ, ол бір жансыз нәрсе болып қалады. Сондықтан да
біз бір қойылымды шығарардан бұрын өзімізден көрі қуыршаққа мәнді көбірек аударамыз. Жағдайын жасаймыз. Тек қуыршақтың жағдайын жасаймыз. Қымбат-қымбат мейрамханаларға барып деген сияқты күтіп. Ал енді театрда қанша қуыршақтар бар қазір? Театрда 500-ге жуық қуыршақ бар. 300-ге жуық. Ол енді, мысалы, біздің қуыршақ театрының қаншама жылдық тарихы бар ғой, бұрыннан келе жатқан қуыршақтар бар. Қазір ол қуыршақтар тек қана біздің фойемізде. Енді олар қазір жұмыс жасамайды. Жаңағы кейбір жерін бір механизм бір жер кетіп қалған, бірақ бір тарих болсын деп біз оны фойемізге қойып қойғанбыз, яғни келген көрермендер келіп қарап, көрме секілді қойып қойғанбыз, қойылым алдында қарап көрсе болады. Негізі анау қуыршақтардан мен өзім кішкентай кезімде қорқатынмын. Андай бір жаңағы елестетіңіздер, жаңағы бір бөлмеде ана бір механизмдер істемей қалған қуыршақтар бетіп бүкіл жаңағы комната. Сен қорқынышты фильмдерді көп көріп қойғансың ғой жай ғана. Жоқ, негізі деймін да, негізі мен қызым ұйықтамайтын кезде жарайды, ол енді өзімнің әңгімем. Сіздерге көп көп рахмет негізі келгендеріңізге. Енді дәл қазір осы жағдайды пайдалана отырып біздің кішкентай көрермендерді театрға шақырсаңыздар болады. Шақырамыз. Құрметті ата-аналар, құрметті көрермендер, құрметті біздің кішкентай бүлдіршіндеріміз, сіздерді қазіргі осы 1-90-ның аяқталуына орай кішкене рухани байығыларыңыз келсе, біздің қуыршақ театрына жаңа қойылымдарға келсеңіздер болады. Бізде интерактивті ойындар, интерактивті спектакльдер өте көп келіп, ата-аналар өз бүлдіршіндеріңізді алып келіп, балаларыңыздың танымдық деңгейін жоғарылатуға сіздерді шақырамыз. Біздің мекен жайымыз Пушкин көшесі 63. Руслан, өзіңізден бір ауыз сөз болсын. Я, мен Гүлназға толықтай қосыламын. Келіңіздер, біз сіздің есік сіздер үшін әрқашанда ашық, құрметті балалар. Біз сіздерді күтеміз. Бәрекелді, керемет. Соңғы сұрақ, бүгін бар ма сіздерде қойылымдар? Бүгін бар. Бүгін сағат 12-де және 2-де ертөстік қойылымы, және сағат 4-те орысша теремок қойылымы. Бәрекелді, керемет, керемет. Ертөстікке біз балаларымызбен барып көргенбіз. Келіңіздер, келіңіздер. Көп-көп рахмет, келгендеріңізге рахмет. Биік-биік белестерден көріне беріңіздер. Біз әрқашанда тілеулеріңізді тілеп жүреміз. Рахмет сіздерге. Сіздерге де рахмет.